Армыстар, құрметті көрмен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары, сіздермен Сағыныш Әбікей және сурд аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Түркияда жол апатына ұшыраған демалушы қазақстандықтар елге қайта алмай отыр. Ауыр жарақат алған отандастарымызды Қазақстанға тасымалдау үшін әуе компаниялары қомақты қаражат талап етуде. Еске салсақ, Қазақстаннан Анадолы жеріне демалуға барған 7 адам жол көлік апатына ұшырап ауруханаға түскен еді. Оқиғаның мән-жайын еліміздің сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Әнуар Жайнақовтан білген едік. Қазақстанның Анталиядағы консулы біздің азаматтарымызбен үнемі байланыста және ауруханаларға барып, олардың қал жағдайын біліп отыр. Ауыр жараланған 5 қазақстандықтың медициналық шығыстарын такси жүргізушісінің сақтандыру компаниясы өзіне алатыны болды. Тағы 2 азаматымыз бойынша төлеу мәселесі шешілу үстінде. Қазір біздің қазақстандықтардың жағдайы тұрақты. Бүгінде қазақстандықтарды елге әкелу мәселесі шешілуде. Сақтандыру дегеннен шығады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру халықтың денсаулығын жақсарту үшін жасалып отыр. Соны түсінген жамбылдық жұмыс берушілер шілде айынан жергілікті сақтандыру қорына тиісті жарналарын төлеп келеді. Салағаттың өзгерістің керегін халықта жіті түсінген. Көпшілік ең алдымен қызмет сапасы артып, бәсекелестік болатынын құптайды. Ал сарапшылар болса, дәрігерлер өз жұмыстарына тиянақты қарап, науқастар уақытылы көмек алады, дейді. Мемлекеттік және жеке медициналық мекемелердің арасында бәсекелес пайда болады. Халық өзі таңдай біледі, қай мекемеде медициналық көмек алатын. Сол ойымыздан шығатын болса, сол бәсекелестіктен сапа көтеріледі. Елордада терроризм қауіптеріне қарсы іс-қимыл конференциясы басталды. 12 елден келген 80 түрлі компания лаңкестікке төтеп берудің жолдарын талқылайды. Шара барысында қауіпсіздік және азаматтық қорғаныс жөніндегі халықаралық көрмеде жұмыс істейді. Көрмеде тың технологиялар, инженерлік-техникалық жабдықтау, бейне бақылаудың саналуан түрі, тағы да басқа қондырғылар көпшілік назарына ұсынылады. Қазір әріптесім Индира Жылқайдарова бізбен тікелей байланысқа шығады. Бірер минуттардан кейін бұл тақырыпқа қайта ораламыз. Хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Ресей әуе ғарыш күштері Сирия жеріндегі лаңкестердің нысандарына әуеден соққы жасады. Бұл туралы көрші елдің қорғаныс министрлігі мәлімдеді. Ту-95 стратегиялық бомбалаушы ұшақтары 7 шақырымда еңсерген. Операция барысында Дейр-эз-Зор қаласы маңындағы содырлардың басқару пункті, қару-жарақ қоймасы және далалық лагерлері талқандалды. Әскерилердің айтуынша, нысанаға алынған аумақ елді мекендерден қашықта орналасқан. Ал Сауд Арабиясында елдердің көлік жүргізуіне алғаш рет рұқсат берілді. Жарлықты мемлекет королі Салмен бен Абдель Азиз әл Сауд жариялады. Жаңа заң шариғат шеңберінде келесі жылдың маусымына дейін әзірленуі тиіс. Сауд Арабиясы әлем бойынша елдердің темір тұлпарды тізгіндеуіне тыйым салынған жалғыз мемлекет. Мұнда көлік жүргізген нәзік жандылар қамауға алынып, немесе үлкен соммада айыппұл төлейтін. Біріккен Араб Әмірліктерінде әлемдегі тұңғыш ұшқышсыз ұшатын такси сынақтан сәтті өтті. Қашықтан басқарылатын көліктің ұшу уақыты жарты сағат. Қанатты көлік сағатына 100 шақырым жылдамдықпен ұшалады. Дронның аккумуляторын әрі 40 минут сайын қуаттап тұруға жет. Апатты жағдайда қосымша батареялар мен парашюттар сияқты бөліктерде қаралған. Айта кетейік, аталған ел 2021 жылға қарай Марсқа ұшқышсыз ғарыш кемесін жіберуді жоспарлап отыр. Дәл қазір әріптесім Индира Жылқайдарова бізбен тікелей байланысқа шығады. Қайырлы күн, студия. Иә, біз дәл қазір қауіпсіздік және азаматтық қорғаныс жөніндегі халықаралық көрмеде жүрміз. Бұл жерге әлемнің 12 елінен 80 компания келіп, өзінің заманауи техникаларын, технологияларын қойыпты. Міне, мына жерде ресейлік компания жарылғыш заттардың детекторы құрылғысын әкеліпті бұл жерге. Бұл арқылы жалпы мамандар әуежайларда, вокзалдардағы өткізу қосындарында
халықты мұқият тексереді, яғни ланкестікке қатысы бар ма, жоқ па адамның, соны анықтайды. Көрмеге Қазақстан мен Ресейден ғана емес, сондай-ақ Франция секілді Еуропа елдерінен де компаниялар өзінің техникаларын жеткізіпті. Жалпы мінекей мына техникаға қарасақ, бұл көлік таулы тасты жерлерге барып, жаңағы қайдым қарапайым машиналар өте алмайтын жерлерде қылмыскерлерді ұстауға мүмкіндік береді. Көліктің құны 12 миллион теңгеге дейін жетеді екен. Қазақстан мұндай көліктің 100 бірлігін сатып алыпты. Ал мына жерде әлемнің 16 елінде пайдаланылатын ең үздік противогаздар мен костюмдер қойылыпты. Әскери костюмдер әрине. Жалпы мұндай киім-кешек жауынгерлерді 24 сағат бойы, яғни бір тәулік бойы әскери химиялық уландыратын заттардан қорғай алады екен. Қазақстан мұндай киім-кешектің 1000 данасын сатып алыпты. Кешіріңіз, біздің қандай ведомство сатып алды? Қорғаныс министрлігі. Жауынгерлер мұндай киім-кешекті қандай операцияларда қолданылады? Бұл ақпарат құпия. Рахмет. Әрине түсінуге болады, қанша дегенмен бұл қауіпсіздік мәселесі. Айта кетейін, көрмеге тек қана мындай киім-кешек, техника, қару-жарақ қана қойылмапты, сондай-ақ төтенше жағдайдан хабардар ететін құрылғылар да ұсынылған. Рахмет, Индира. Бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Индира Жылқайдарова болатын. Хабарымызды жалғастырамыз. Дәл қазір парламент мәжілісінің жалпы отырысында төменгі палата депутаттары бірқатар заң жобаларын талқылап жатыр. Олардың арасында Қазақстан мен Сауд Арабиясы арасында іздеуде жүрген және сотталған адамдарды қайтару туралы келісімді ратификациялау жөніндегі заң жобалары бар. Бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Гүлжан Марқабаева қаралған құжаттар жайында толығырақ айтып береді. Гүлжан, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңде. Қайырлы күн, Сағыныш. Қазақстан Республикасы мен Сауд Арабиясы корольдігі арасындағы ұстап беру туралы келісім 2016 жылдың 25 қазанында Әл-Риядта жасалған. Келісімнің ережесі бойынша екі ел аумағында қылмыскерлерді ұстап беруге міндеттеледі. Бүгін мәжіліс депутаттары аталған заң жобасын тұтастай мақұлдап келісімді ратификациялады. Бұл құжат түптеп келгенде Қазақстанның қауіпсіздігі үшін қажет, дейді депутаттар. Сондай-ақ бүгін екі ел арасында сотталған адамдарды беру туралы заң жобасы да мақұлданды. Бұл реттегі басты талап сотталған адам екі мемлекеттің ұлттық заңнамасы бойынша бас бостандығынан айырылған болуы шарт. Ал мемлекет қауіпсіздігіне қол сұққан үшін сотталған қылмыскерлерді беруден бас тартылуы мүмкін. Әзірге менде осы, Сағыныш. Рахмет, Гүлжан. Ал біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Биыл Елордаға келген шетелдік туристер саны 20% артты. Экспо 2017 көрмесін тамашалауға 4 миллион қонақ келсе, соның 15% әлемнің 187 елінің азаматтары. Ең үлкен ағын Ресей, Германия, Қытай елдеріне тиесілі. Халықаралық көрме аясында оларға 13 туристік компания қызмет көрсетті. Экспо көрмесі аталған сала жұмысына ауқымды серпін беріп, тәжірибесін молайтты. Әсем Астанамен қатар Қазақстанның өзге де көрнекті орындарына саяхат ұйымдастырған үздік туристік операторлар бүгін төл мерекесінде марапатталды. Үш айдың кезінде шамамен бізде турпакет сатылған саны 82 мыңдай. Бізде турпакеттен басқа бөлек мынандай топтар дейміз ғой, туристік топтар қабылғандарымыз 10 мыңнан асады. 80% негізі отандық. Өйткені өзіміздің қазақстандықтардың көп келіп жатты әр өлкелерден. 80% 20% осы шетелдік. Табысқа қарағанда тәжірибеміз көп болды. Біз соған қуанамыз. Астанада өткен экспо көрмесінің жабылу салтанатында Қазақстан өзін жоғары деңгейде көрсетті. Ауқымды шарада болған Латвия көлік министрлігінің өкілі Уилдис Рейманис осындай баға берді. Арнайы шақыртумен көрменің жабылу салтанатына мен де қатыстым. Онда Латвия павильоны инновациялық және дизайнерлік жағынан үшінші орынды алды. Жоғары баға берген үшін Қазақстанға алғысымызды білдіреміз. Мен өзім көрмеге үш рет бардым. Бірі Латвия президенті мен, бірі комиссарлар отырысында және жабылуында. Салтанатты рәсімге 17 президент қатысып, елдің мүмкіндіктерін көрді. Қазақстан өзін өте жоғары деңгейде көрсете алды. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір тікелей эфирге білу маңызды бағдарламасы шығады. Бүгінгі қозғалатын тақырып міндетті медициналық сақтандыру. Әріптесім Руслан Оспан жүргізеді.